өзіміздің тарихымызға үңіліп, өзіміздің әдет ғұрпымызға ұғынған кезде Наурызды бірінші еске аламыз. Өйткені Наурыз мерекесі байырғыдан мыңдаған жылдар бойы тек қазақ емес, қаншама ұлт ұлыстардың мерекесі болып тойланып келді. Менің бала кезімде есімде қалғаны ол әрине Наурыз көже. Наурыз кезінде тойланатын іс-шаралар, әкем менің ауылды жинап алып, сол кезде тамаша бір жаңағы іс-шаралар ұйымдастыратын, дәстүрлі ат шабу, көкпар тартысынан бастап, елдің бәрі арқа-жарқа болып, күннің шуағына бөленіп, мынау жаңағы бұлақтың көзін ашып, сондай бір адамзаттардағы бір көңіліндегі, көкірегіндегі қуаныш сезімі табиғатпен үлесіп жатқан үлкен мереке ретінде көрдім мен. Қазақтың бай мұрасы бар. Ол сырмағында, бау басқұрында, оның жаңа қолданған ыдыс аяғында болсын, қандай бұйымдарда болмасын, өзіндік ұлттық әдемі осы Наурызбен бірге қалыптасқан. Сондықтан мен сіздерді осындағы тұрған біраз қазақтың ұлттық бұйымдарымен таныстырып өтейін. Қазақтың жаңағы ұлттық бұйымдарында қолданыстағы қолөнерде қазақтың әдемі кілемдері бар, тамаша. Енді осында көріп тұрған шатыр табақ деп атпен танымал болған кілемдерін көріп отырсыздар. Бұл түкті кілемі. Бұл мынау басқұр алаша дейміз. Өйткені басқұрлық ленталардан құралған көне. Сонау жаңағы бұның уақыты 19 ғасырдан келе жатқан көне жәдігер. Бұның басты құндылығы мұндағы жаңағы орнаменттік ұғымында жатыр. Сонау байырғы заманда етегіне көбінесе жаңағы Наурыз тойлайтын заман кездерінде қазақтарда жаңағы аңыз әңгімелер қалыптасқан. Ол кездерде жаңағы айтатын үлкен бәйтерекпен, самұрық құстармен аңыздар тегі көп болған. Сол тұстарда алатын болсақ, енді мынау осы шығыс өңірінде көп тараған айтып кетуіміз керек. Мұндағы жаңағы ғұмыр ағаш бәйтерек бейнеленген үшеу. Үш бәйтерек. Енді үштік саны қазақта киелі сан. Өйткені өзі негізі қазақтың осы 300-ден тұрады. Үштік саны жаңағы үш бәйтеректен құралып, қазақ деген мен атау беріп отырмын. Өйткені осындай жаңағы бәйтерекке киелігіне қазақтар тұмар байлаған. Қараңыздар, мына тұста тұмарша. Осы киелі ағашқа, ол заманда айтатын болған, киелі ағашқа жаңағы бақ құсы қоныпты деп. Егерде қарайтұғын болсаңыздар, мына тұста көріп тұрсыздар, бақ құсы, екі бақ құсының қонғанын көріп тұрсыздар. Енді мына жерде айтып кетейік, біздің мына тұста біздің студенттеріміздің қалқандары жасаған батырларды бейіндеген. Мынау жаңағы айбалтасы, найзасы, қылышы дегендей бұйымдарды көріп тұрсыздар. Сонымен қатар бізде ағаш өнері дамыған. Қазақтың үлкен мынау дастарханында қымыз үлкен орын алады. Ол жерден сапыратын жаңа тостақтарын барлығынан бастап әдемі әшекейленген, күміспен безендірілген тостақтары көріп тұрсыздар. Енді әрине сол қымызды пісетін үлкен торсық, жаңағы күбеге пісіп, даярлап, оны да сән салтанатын әдемі жарастырып көрсете білген қазақ ұлты. Енді мына жерде біз кестені көріп тұрсыздар. Біз кесте тегі шеберлікпен жасалған. Мына жерде айтып кетер едім, мұны қоржынды қарасаңыздар, қазақтың түкті қоржыны өзінің бір жаңағы тамаша бір ерекшеліктері бар. Мынау мен айтам, жаңағы киімдегі молния. Ол заманда мынау жаңағы өзінің технологиясы бойынша көрсеткенде алмасып отыратын, бірінен бірі алмасып, бірінен бірі жаңағы шектеліп, өзінің жаңағы молния сияқты бірден шығады, содан кейін жабылады. Керегіне қарай солай кейін ашып алатын болған. Утилитарлық, әдемі, шеберлікпен жасалған қол өнері ретінде қарай аласыздар. Қазақтың Наурызда осындай өзінен шыққан әр үйдің шаңырақтың дәмі де өздерінің болмыс, ұлттық болмысын әдемі, ашық
жарқын көрсететін тұсы осы болып саналады.